Құрметті өнер сүйер қауым. Кеш жарық, қадірлі көрермен. Қарақат, бүгінгі құрметті кейіпкерлерімізді қымбатты көрерменге жұмбақтап көрсек. Жұмбақтасақ жұмбақтайық. Олар төртеу, төртеуі де оңтүстік Қазақстан өңірінен. Оларды облыс әкімі еңбек сіңірген деген медальмен марапаттаған. Олардың біреу Заттыбек ағасы сияқты туфлин Италиядан алдырмайды, қарапайым Қазақстаннан ақ киеді. Олардың сахнада жүргеніне 10 жыл. Сонымен құрметті көрермен, қалай ойлайсыздар, бүгін бенефис шоуда кім қонақта? Кім қонақта? Бенефис шоу төрінде жігіттер тобы, қарсы алыңыздар.
келді, бәрі келді. Жігіттер тобына қошеметтеріңіз, мұна бір әдемі гүл шоқтары сіздердің құрметтеріңізге. Қошеметтеріңіз. Құрметті орындарыңызға жайғасыңдар. Жігіттер тобы. Бұл жігіттердің төртеуі де Шымкенттік. Төртеуі де сол жерде туылған, оқыған, әнші болу қиялдарында да болмапты. Мәселен, Бағлан филолог болуды армандаған екен. Бұл квартет 2003 жылы Ерғали Абдраимовтың бастамасымен құрылған. Құрыла салып, Арай 2003 байқауынан екінші орын алды. Дәл сол жылы Шәмші Қалдаяқов атындағы Менің Қазақстаным халықаралық фестивалінің бас жүлдесін жеңіп алды. Олардың құрамы 2007 жылы өзгерді. Бүгінде квартеттің репертуарында 100-ге тарта ән, 15-ке тарта бейне баян бар екен. Бағлан боулинг жақсы көреді, Айдар интернетте отырады екен. Ал Ердос, сен жалғыз қыдырған жақсы көреді дейді. Неге? Жалғыз қыдырған жақсы көретін рас. Өзім табиғатым соны жақсы көреді. Әсіресе мынау, біз енді Алматының бөктерін білесіздер, Алатаудың бөктерінде жаңағы медиа жаққа барып, Шымбұлақ жаққа барып қыдырғанды. Одан кейін әлеуметтік жерде Айдар бізде көп отырады. Яғни барлық жер түрінде өте көп отырады. Инстаграм болсын, жаңағы ВКонтакте болсын, Фейсбук. Бағлан екеу әсіресе. Бағлан, университетті қызыл дипломмен тәмамдағаның рас па? Әлде жартылай қызыл ма десем ба? Жоқ, жалпы осы қызыл дипломды армандаған да жоқпын, талпынған да жоқпын, өйткені оған мен шама шарқым жетпейді. Ондай білім дәрежем жетпеді. Сондықтан шынымды айтсам, біз осы Шымкент қаласында оқып жүрген кезде Алматыға жігіттердің барлығы оқуларын ауыстырып Алматыға ауысып кетті. Мен сол оқуымды оқудан жібермей, амал жоқ жігіттермен бірге мен оқуымды тастап кетіп қалған кезім болған. Өзім грантта оқысам да Мұхтар әуезовті. Және де сол жасыратын ештемесі жоқ, сессияның кезінде, экзамдардың кезінде барып, шамамыздың келгенше ағайларымыздың, апайларымыздың қолдауымен сөйтіп университетті соңғы 2 жылын солай бітіріп алғаным бар. Бәрекелді, олай болса Бағланның мектепте бірге оқыған сыныптасы отыр екен Мақсат есімді. Сіздің досыңыз Бағлан шын мәнде мектепте өте жақсы оқыды ма? Оның бір басқа балалардан ерекшелігі қандай болып еді? Бір еске алып отырайықшы. Бәкең, енді біз кішкене бір анау тәртіпті жағынан бұзық, бәкең кішкене бұзықтау болған бізде. Шыны керек қой. Не шықса да қазақта бұзықтан шығады дейді ғой. Сол сияқты Бәкең кішкене өнер адамдарының арасында бокс чемпионаты өтіп, біздің Бағланымыз бас жүлдені иемденген болатын. Енді бір ерекше қошемет көрсетіп қояйық. Бокс демекші, жалпы сол бағдарламаның бір екі рет көзім түскенге қараған кезде Бағланның боксқа бала кезінде айналысқанын байқадым. Солай ма? Бала кезінде айналыспаған, бірақ осы Бекзат Саттарханов, марқұм бауырларымыз осы олимпиада чемпионы болған кезде сондай бір қызығушылық танытып, одан кейін біздің еліміз Кубалы құрамамен бокстасқан кезде кәдімгідей жанкүйер болып, жалпы боксқа сондай жақсы көріп қатысқым келіп жүрді. Кейін осы біз Алматыға келген кезде 2006 жылдары біз енді айтамыз ғой, Елеухан спорт клубына барып, тай бокс деген бокстың түрі бар, соман бір екі жыл айналысқаным бар. Соның нәтижесі деп білем, осы былтырғы өткен чемпион жобасында жетістікке жетіп атқарым. Бәрекелді, рахмет. Ердос, бүгін сенің де сыныптасың Жандос отыр екен. Жандос, микрофонды өзіңіз алсаңыз. Жалпы біздің Ердос туралы. Қандай бір балалы кездегі Ердос қандай болып еді? Несімен ерекшеленіп еді? Негізі еңбек қор жігіт. Әзіл деп айтсақ та бұлай еңбектігі біз бала кезімізде сол демалыс кезінде демалып жүргенде Ердос еңбектеніп ауылда пісте егіп жататын. Күнбағыс дейміз ол қазір, енді пісте егіп еңбектеніп жүретін. Сонда еңбектеніп тапқан нан тәтті болады демекші. Біз сонда қысын күні ойнап жүріп, бұдан пісте сұрағанымызда бір қалта пістесін көзбен көре тұра, бұл қалтасын қопарып-қопарып, бізге 5 сүйір ғана пісте беретін еді. Сондай қараңдығы бар ма?
негізі бұл жерде Ердостың пейіліне келіп отқан жоқ. Негізі өз тапқаннан тәт шығар, ал негізі Ердост пейіл, кең пейілді ашық жігіт десе мен қателеспеймін. Осылай жөндеп қойыңызшы, біз Ердостың өте сараң жігіт па деп ойлап отыр едік. Өзің не дейсің Ердостың? Бізде ауылда көбіне жаңағы күнбағыс ектік біз. Жазда біздер таңертең сол огородқа барып, кетпен шауға кетіп жатқанда объектке келеміз ғой, тамаққа келе жатқан кезде бұл кісілер шомылуға кетіп жатады. Еркін жандос бәрі класстас шомылуға кетіп жатады. Арыс өзені бар бізде. Сөйтіп еркіндер айтады, кеттік шомылуға дейді. Сонымен бұлармен бір дем алмай қайтып шомылуға кетіп қалатынбыз. Сөйтіп еңбектеніп жүретінбіз. Жаңа жандостың айтпағы, бұл жерде біз екі түрлі пістекті, ақ пісте дейді ғой, ақ пісте, қара пісте. Иә. Бәріне жетсін дейді. Екеуі екі қалтама салып отын. Бұлар сұраған кезде қара пісте беремін, мен өзім ақ пісте шағы. Ай, бар ғой. Тамаша. Ердостың орындауында тамаша әнге кезек берейік.
Мырзахан, енді өзіңнің кезіндегі мектептегі оқушы Мырзахан қандай болды? Өзіңе өзің бір баға беріп көрш. Осы бағдарламаны көріп отқан ұстаздарың да естіп отыр, сондықтан өтірік айтуға болмайды. Шындығы қалай болып еді? Бала Мырзахан мектепте қалай оқыды? Тәртібі қандай болды? Асып тасыған жоқпын, төменде болған жоқпын, орта болдым деп айтсам болады. Бәрекелді. Олай болса, біздің Мырзаханның да класстасы бүгін біздің студиямызда Қуаныш. Мырзахан асып тасқан да жоқпын, төменде де жүрген жоқпын, ортада жүрдім дейді. Сіз Мырзахан бала кезінде қандай еді? Бала кезі досы. Мырзаханға толық алып қосатын қандайларыңыз бар, құпияларыңыз? Бізде Мақтааралдан болғаннан кейін Жетісай қаласынан. Бізде мақта терім болады. Сол кезде Мырзахан есімді Жетісай қаласының ішінде 7 мектеп болатын. Мектеп аралығында кім көп мақта терсе, сол 3 теңгеден, шамамыз 3-4 теңгеден болады. Осы Мырзаханның бір жақсы сол кезде қатты көп теретіні болады. Арасында мақтаның арасында кесек болады. Кесекті араластырып, жаңағы килограмм көбейту үшін алдап, сондай бір қызықты жағдайлар болатын. Бәрекелді. Ал енді арамызда алыстан келіп отырған, ешкім тани қоймайтын Ердостың сыныптасы Еркін Нұржан бауырымыз отыр. Төртеміздің арамызда өткен қызықтар көп. Соның ішіндегі ең есімде қалғаны, ең қызықтырағы деп айтсам болатын жер. Мына Бағлан бауырымыз екеуміз. Жалпы төртеміз квартет болып жаңадан бірінші рет той қабылдадық. Бұл кезде 100 доллар ретінде бағланы Шымкентте. 100 долларға той қабылдадық жігіттер тобы. Содан тойға барсақ, Ердос пен Айдар кешігіп келмейді, той басталып болмайды. Ана кісілердің бар бізге ке ұрсады, қан жігіттерін қақты деп. Бағлан екеуміз айтып тұрып, бұл екеу келмеді сол күйі. Той басталып кетті. Тойдың негесіге ұрсып отыр, кім айтады әнді деп. Сол кезде Бағланның ана бір жанашырлығы бар, бір ептілікке салып, ана Досымжан Таңатар ағамыздың Құралай деген әнін хиттеп отатын сол кезде. Құралай көз, Құралай. Сол ән тұрды да музыкант ағамыз бар еді, ғалым деген. Сол кісіге соның минусы бар ма деді. Ол кісі иә, бар деді. Ойбай онда деді. Сонымен Бағланды өлтіріп хабарлады тамада. Жігіттер тобының мүшесі Бағлан Абдырайымов деп. Елдің бәрі бірінші әнін қарап отыр. Ана әннің минусы кетті. Тарадам дам дарадан дарадар. Бағлан керемет шапала ұрғызып тұрды да бұрақты бастап кеп жіберіп еді. Бағлан даусын танымай қалды мына жерде. Бит бастады ғой. Айналайыңдар. Сөйтсек женский тональ деген анда отыр. Неге сонда тональсы келмеді ма? Неге олай бастадық? Женский тональ деген сөйтсек женский екен. Женский. Женский тональ қойып жіберген екен да. Ол сонда әннің екі қатарын айтты да сәлем беріп шығып кетті қайда. Төртеміз квартирада тұрдық. Шымкентте енді жасыратын түгі жоқ, өзі кішкене қиналып тұрдық. Сондықтан квартираның ақшасын төлеу керек болды. Сонда 10 мың теңге ғой квартираның ақшасы. 20 жылда отырған кездер ме? Иә. Сөйтіп те біз енді ауылға кетіп қалғанбыз, сөйтіп заказ келген беташар. Негізі Еркін ашатын еді, Еркінге ауылға кетіп қалғанбыз. Сөйтіп те Бағлан мен Ердос барған енді, екеуі де ашамайды, ашып көрмеген өмірінде. Ақшасын келіскен болт болды ашамыз деп өзбектер құсап бара берген ғой. Сөйтіп барған кезде квартираның ақшасын төлеу керек қой. Иә, квартираның ақшасын төлеу керек. Барып Бағланға айтқан ғой, енді ана жерде мықты ашатын жігіт кісі тұрған. Бағлан, сен точно аша аласың ба? Мүмкін мен аша берейін. Жоқ деп ана қызыққаннан ақша қызыққан жоқ, өзім ашамын деп. Сонымен ана негізі әр буын болады, білесіздер ғой? Иә. Беташардың буын, әннің буындар бөлек, сөздер бөлек. Әр бұл қандай буынымен айтқансың? Кәдімгі беташардың әуені ғой, басқа сөз. Бағлан домбыраның құлағында ойнайды, халық әндерін тамылжытып орындайды. Мен ойлаймын, беташар айту ондай қатты қиын емес деп. Басқа әнмен басқа буын. 11 буынды әнге, 11 буынды беташардың әніне, кәдімгі 9 буынды сөз беріп жіберген ғой бұған. Әні бітпейді, сөз бітіп қалып жатыр дейді. Буындарды иірімдеп созып тұрып тұрды дейсіз. Бұл айтып айтады енді. Сонымен ана той негесі келіп. Салып бере аласың ба Еркін? Ей ағайын туғандар қараңыздар деген сөз бар, ұзақ сөз ғой. Сон ей ағайын туғандар дегенге сыйғызып көріңізші өзіңіз. Иә. Ей ағайын туғандар қараңыздар деп сыйғызып жібереді. Сондай болған ғой. Сонымен енді той негесі келіп Бағланға айтқан ғой, Бағлан быт шытқан ғой енді беташардан ерте. Кейін Бағланға айтқан ғой, Бағлан саған не үйрену керек еді. Тойдың негізі. Өте қызық, өте қызық жағдай. Әрине, өнер адамдарының өмірінде қызықты жағдайлар өте көп кездеседі. Бұл соның бірі ретінде еске алдық. Рахмет. Ерғали Мырза, мысалға
менің продюсерден продюсерге сұрақ ретінде, сіз осы продюсерге айналысқанға шейін, осы кәсіппен айналысқанға шейін, қандай кәсіппен айналысыңыз? Негізі, бұларға шейін мен айналыспаған жұмыс мұғамат деп айтсам болады негізі. Бірақ дегенмен бұлардың алдында мен өзім частный предприятие дейді ғой, өзім жеке өзім сонымен айланып жүргем. Жігіттердің алдында бұларға да жігіттермен кезіккеннің өзі де біраз Алла Тағаланың қалауымен болып тұрады ғой. Бағлан енді өзімнің інім, туған ағам. Қалай жолықтыңыздар? Соны айтып отырмын, туған ағамның баласы. Енді әр анасы өзінің баласын мақтайды. Мен балам өлең айтып жүр қазір осындай керемет Шымкентте шығып жатыр екен дейді. Мен оны шыны керек ол кезде бір өнерге деген бір талпыныс шыққан еш нәрсе болған жоқ. Сосын бір Шымкентке бір барған кезде бір жиынға сол жерде төртеуін жігіттердің көрдім. Өлең айтқандарын. Ол кезде еркін бастап төртеуі жаңа өлең айтқан кезде адамға бір жақын тартатын дүние болады ғой, бір адамның бір болмысы, бір болашағынан бір үміт күтетін. Мыналарды көрдім де бір ғашық болған. Өзіме оттай басылып келе жатады қазақтар. Бірақ бұларды мен ол жерде ешқандай ойым болған жоқ. Бір осылардан бір пайда тапсам, осыларды ән шығып шығартам деген. Ол қашан келді? Ең басында мен дүнием тек қана бұларды Алматыға алып келіп көмек беру болды. А содан бастап уже бір жылдай көмек беріп, бір жарым жылдай өзім жұмысым бөлек қалды, осылармен бірге жүріп, ақырындап осылармен бірге жаңағы өнердің айтыр қырсырын біліп, қаз Құдайға шүкір 10 жыл болды ғой, ақырындап жұмыс істеп жатырмыз. Топтың продюсер болып бірақ шықтым дейсіз ғой. 10 жыл бойы осы жігіттерге продюсер болып келе жатсыз. Сізден жақсы танитын адам жоқ шығар енді, ата-анасынан, бауырларынан кейінгі жақыны өзіңізсіз. Әрине, төрт жігіттің басын біріктіріп ұстау ол оңай емес. Сізден мынандай сұрақ, жалпы әр жігіттің өзінде тән қасиеті, мінезі, табиғаты, жаратылысы, болмысы бар. Бір-бір қысқа-қысқа осы жігіттерге бір тоқталып, мінезіне байланысты. Қалай сіз сипаттама беретін едіңіз? Мінездеме. Әр нәрсенің бір екі жағы болады, жақсы жағы, жаман жағы деген сияқты. Негіздерге мен енді жігіттер туралы айтатын болсам, бір 90% жігіттер жақсы жағын, сол жағын жатқызар едім. 10% енді әр адамда бір кемшілік болады ғой. Барлығымыз әйтеуір пенде болғаннан кейін барып, барлығы тәрбиелі, ауылдан шыққан, барлығы әйтеуір әке шешесін бәрі қарапайым семьядан шыққан жігіттер. Енді ең ішіндегі төртеуінің ішіндегі енді маған жақынырағы негізі Ердос. Неге десеңіз, жаңағы мінезі биязы, қыздай, сосын жаңдай бірісі. Көркем мінезді. Амандасайын деп жатсаң, сенен бұрын амандасып қояды. Сондай бір өз қасиеттері бар адамға жақын тартатын. Қалған жігіттердің барлығы да айтып отырмын жаңағы. Мінездері жақсы, ешқандай бір жаманшылық шеден көрмеймін. Олай болса, біздің жігіттер тобының жігіттері тек қана ән айтып қоймайды, мюзиклдарда актерлық көздерінің қабілеттерін көрсетіп жүр. Экранға. Дәл қазір экранға назар аударсақ. Төрт лағман беріңізші. Жоқ, бала мен лағман жемеймін. Осы лағман дейсінде жүресің өмірі. Жемеймін лағман. Бағлан, лағман. Айдар, Мәмпар. Қарындас, сіз бейтіңіз. Бізге бір лағман, үш мантап беріңіз. Не ол түсіндерге? Кес болдар құсап. Ауылды ұстайтын жігіттерін әңгімесін айтсындаршы. Айтпақшы, бағлан, өткендегі сұлу қызы не болды? Сындырдың ба? Әдемі ән, тәтті тағам, жақсы жігіт, любой қыз сындырады. Алдындағы екеуі бар, енді бір жақсы ән болса. Бейдейік онда анау өзіміздің жақсы өрін ән барады ғой. Дүрмедің сол дейді. Бос жіберме жылдың бір күнін, ойлаймыз тек елдің бірлігін. Солар аман таныш болсын деп, ұмытамыз үйдің тірлігін. Шапқалаймыз күндіз түн демей, білемекен соны бір кедей. Сонда дағы сырттан сөгеді ау, көзімізге күліп үндемей. Елдің болашағын біз ғана ойлаймыз, елдің тыныштығын жан салып қорғаймыз. Елдің ертең үшін үйдене қонғаймыз, бұл әзірміз жігерлігімізде. Жалпы іштеріңде өздерінің бір киноға түссем, мынандай бір рөлді ойнасам, немесе түсіп атқан сондай бір жобаларыңыз бар ма? Бізде актерлік қабілетті Бағлан сынап көрген. Біраз киноларға түсті, жаңағы Атамекен, Жер ұйық. Иә, білеміз.
жау жүрек мың балада енді гастроль сафарларға байланысты қолып тимей со бірегі күнге барды соны алға деген кезде бір батырдың рөлін ойнаған бір жерде бір эпизодта иә сол жерде бар біраз киноларда бағын сынаған иә бірақ жүректі ойнаған сол жерде енді актер болу неге армандамайсыздар ма қолдарыңыздан келмей ме әлде негізі мырзахан андай анау андай театралдық болады ғой үйде серьезный постановка ұрысып ше не дедім деген сияқты сондайлар жаман жақсы ойнайды да жақсы анау жылап кететіндерді дегенмен барлығымыз енді өнер адамбыз ғой актерлықты оқымасақ та бірақ несіне бір эпизод бізге образын түсіндіріп берсе алып ойнауға болады енді әнде жүргеннен кейін уақытымыз да шектеулі аз деген сияқты ғой немесе шынымен не істесек ойнауға болады сіздердің тағы да бір киноға түскендеріңізді білеміз сондықтан экранға назар аударайық ешқа сырын білмейтін білген арзан сезімді қымбаттынан тек өзінің көңіл күйін жырлайтын пендеге ұшып келмес көк аспаннан мұнайма жақсы кино тауыпсыздар иә өз балан осындай кино ойнағанды жақсы көреді жоқ жарасып ақ тұр бәрі тамаша солай ғой көрермен жері не де болса өкпелетпе мені қиналамын көрмей қалсам сені келсеңші күнім жақындап бері сенсің менің қуанышым мұңым жүрегімнің естимісің үнін жұпар шашып жүр жанымда гүлім келсеңші күнім келсеңші бүгін келсеңші күнім тыңдап тілекті сағыныш сыйлап сабылдырмашы өзіңді сүйген нәзік жүректі сағындырмашы сағындырмашы ханшайым сән салтанат құрған қандай әсем сымбатың тұр толған аппақ жүзің жаралғандай нұрдан кезеңші күнім қасыма жылда жүрегімнің кілтін маған берші сезімімді шын сезініп көрші адаспайсың тек соңымнан ерші келсеңші күнім келсеңші келші келсеңші күнім асығып маған нәзік жүректің әнін тыңдашы іздесем сені қай жақтан табам келсеңші күнім сағындырмашы келсеңші күнім тыңдап тілекті сағыныш сыйлап сабылдырмашы өзіңді сүйген нәзік жүректі сағындырмашы сағындырмашы келсеңші күнім асығып маған нәзік жүректің әнін тыңдашы іздесем сені қай жақтан табам келсеңші күнім сағындырмашы келсеңші күнім тыңдап тілекті сағыныш сыйлап сабылдырмашы өзіңді сүйген нәзік жүректі сағындырмашы сағындырмашы келсеңші күнім асығып маған нәзік жүректі әнін тыңдашы іздесең
Шымкенттен арнай келіп отырған ұстаздары Әбдіхан ағамыз арамызда екен. Шәкірттеріңіздің өнердегі 10 жылдық еңбегіне, танымалдылығына, әндерінің мазмұнына, жалпы өздерінің ұстамдарына, сабырларына, тағы да басқа нөлі қандай баға бере аласыз? Негізі 2002 жағында, 2003 басында біздің жігіттер тобын құрған басты осы кісі. Мінекей тағы бір құпия. Жалпы бұл жігіттердің өмірі үлкен тарих былай айтқанда да. Бұл жігіттердің құрылуына бірінші себеп болған мына Музарт тобы. Мен сол Шымкентте өзім әнші болып жұмыс істеп жүрдім. Кейін университетте мұғалім болып жұмыс істедім. Мысалға Еркін Нұржан мен кафеден тауып алдым. Кафеде өлең айтып жүрген. Ердос бізде университетте бір байқауға қатысты. Айдар мысалға бірінші келгенде, қазір Айдар сахнада шошаңдап қалғанда, жалпы бірінші маған келгенде, осы жерде Айдарына Индира деген апай отыр, әпкесі айтқанда. Біздің менің қолымда оқыған ол кісі әнші. Сол Индира алып келген. Жаңағы талшыбықтай дейміз ғой қыздарды, бір алып майысқылаған қыздар сияқты. Қолымда гитарасы бар. Маған келді бірінші. Мына баладан қандай әнші шығады деп өзім ойладым да. Ол кезде композитор болып келді маған Айдар. Содан бағлан менің өзім қолымда оқыды. Мен сол вокалдан сабақ бердім. Сонда жаңағы бағлан жалпы менде әншілер өте көп тәрбиеленіп жатты сол кезде. Шәкірттеріңіз мықты екен. Шәкіртсіз ұстаз тұл дейсіз, бақытты ұстазсыз деп. Бір қошаметтен жіберейік әлі кеңді. Олай болса кезекті дәл осы кезде студияда қолдарыңызда гитара, әдемі бір әуелеген ұстаз бен шәкірттің бірігіп шырқаған әніне берсек қалай қарайсыздар? Өзіңе арыстың, ойында танысың, жайнаған күлді қорғым сен, жағада тұрдың сен, жаз еді продюсер Ләйлә Сұлтан қыз отыр. Ләйлә, жігіттер тобымен қашаннан бері таныссың? Жалпы 10 жыл сахнада жүрген жігіттер тобының өнеріне қандай баға бересің? Баға беруден бұрын 2003 жыл ғой деме, Ерғали? 2003 жыл ол кезде музыкалық арна болатын, Хит ТВ деген әзірде бар ғой. Сол кезде жалпы формат деген дүние, не формат деген дүние енді сәнге айналып келе жатқан. Сонда қолында бір пакеті бар Ерғалидің. Айдар бар қасында, есіме түсті Айдардың бір клетка көйлегі бар. Арық Айдар сонда кішкентай бала Ерғали екеуі келгені бар. Сол жерде пакеттің ішінде бір шампанский бар, содан кейін бір конфет бар. Енді сонда түсінгенім, клип қандай екен білмеймін, БТКМ деген кассета болатын. Есіме БТКМ, сол БТКМ-ды қыдырәлі арыда тасып берді. Үлкен кәдімгі. Ішінде жалғыз клип, мынандай бір қабырғада түсірілген клип қандай? Есімде жоқ айнышады. Бәрі сен үшін. Сол клипті эфирге алғаш рет алып келген кезде есімде. 2004 деген. Еркін ғол кезде. Иә, еркін, иә.
Одан кейін ол кішкене не формат болды. Эфирге біраз қойылмады. Одан сондай пакет енді бірақ келді не болса да. Келген жоқ. Бірақ та білмеймін, қандай да бір жағдаймен не формат, не формат болып бір күн эфирге шықты ғой әйтеуір. Оның формат болуына өзі ықпал болды. Ерғалидың ықпалы. Соған қарағанда Ерғалидың сол кезде қалалық әкімшілікте ма бір жерде байланыс болды ғой деймін. Жоқ, жалпы бұл жерде Ләлек мына Ерғали продюсер ретінде продюсердің жалпы жұмысы ол адам түсінбей отқан нәрсесін кілтін тауып түсіндіру. Мүмкін. Түсіндіріп барып эфирге беру. Не формат дүниені форматқа айналдырған Ерғали ағамыздың құрметіне дұғын шапалақ құрмет көрсетіңіздер. Ерғалидің еңбегі енді бұл жерде. Бірақ сол арада жігіттер 10 жылдың ішінде еске түсіріп жатырмыз ғой. Дегенмен жақсы да жаман да дүниелер болады. 10 жылдың ішінде жігіттер не істеді, қолдарынан не келді альбом жазудан басқа? Мен қазір журналистік зерттеу болған жоқ ол кезде. Бәріміз алқаш пәңгімеге сеніп соны айта беретін енді журналистердің барары сұрап алады жаңағы продюсердан. Соны Ерғали бүй депті, сүй депті деп жаңағы эфирден солай ғана береді. Ал егер қазір пысық журналистер болса, оны зерттеп қоя берер ме еді? Мысалы, Еркіннің кеткені ол кезде шын мәніндегі себебі қандай болғанын, іштеріне шпион болып кіріп алып, бүкіл әңгімені жазып алып деген сияқты. Ондай емес, ол кезде де қаншама алып қашып әңгіме болды ғой. Бір журналист енді Ерғали бәрімен дос болатын, бүкіл телеарналармен дос болатын. Дос болуға жаға мүмкін сондай пакеттер көмектескен шығар. Одан кейін шымкенттік қой қанша дегенмен. Шымкенттіктердің құрметіне бөлек қошемет көрсетейік. Рахмет, Ләйла, шын мәнінде тамаша кездерді есімізге салдың. Енді Еркін, өзіңізге сұрақ. Сол кезде топтың құрамында Еркін Нұржанов болды. Кейіннен осы топтан кеткеніңізге өкінбейсіз бе? Не себептен кеттіңіз? Жауыр болған сұрақ көп қойылады, бірақ әлде болса көрермендерге бұл сұрақ өте қызық. Соның жауабын өзіңізден дәл бүгін студияда жауабын алсақ. Әрине, өзіңіз айтпақшы, жауыр болды деп жатсыз ғой. Мен үшін сол сұрақ атың кім деген сұрақпен бірдей болды осы. Иә. Сол шығып жатқаннан кейін осы күнге дейін сұралып келатады. Бір ағамызға айтып едім, ол кісі өзі келді да қасыма бірінші сұрақ қойған жоқ, былай бастады әңгімен. Адам өзі былай бірнекені білу үшін жағымданады ғой адамға. Ана Ерғали дегендерің онша емес адам екен ғой деп бастады әңгіме. Қасыма келіп отырды да. Сонымен айттым, тыныштық па еді аға деп едім. Сендерді ана кішкене былай қысып ұстаған екен, еш жаққа шығармайды екен, сол рас па деп бастады. Жаға, ол сұрақтың бәрі не үшін деп сұрап едім. Не үшін кеттің, соны айтып берші, шыныңды айтшы дейді. Мен айттым, сіз ақыр айтып отырсыз ғой, қатты қысып ұстаған деп айтып отырсыз дедім. Сол есік ашық қағып қатып еді, қашып кеттім дедім сол жерде. Сол айтпақшы, ондай ештеңке жоқ әрине. Әуелі құдай куә, біздің осындай топтан бөлініп кеткеніме ешқандай да өкінбеймін. Өйткені қазақтың эстрадасына жігіттер тобынан бөлек әрине өзімнің жеке шығармашылығымды қалыптастырып үлгердім деп айтсақ болатын шығар. Одан кейінгі тағы да сонау оңтүстік Қазақстан облысынан қайнап шығып келе жатқан Мырзахандай бауырымыз тағы да қазақ эстрадасының қатарын көбейтті. Сондықтан ал енді осы жерде Еркін, жалпы қанша 10 жыл уақыт өтті, иә, қазір продюсеріңізге бірге сұрақ қойғым келіп тұр. Бесеуіңіз бірігіп квинтет болып кішкене жігіттер тобының құрамын да сапасын да бағытын да бір өзгерту ондай ой келді ме? Жалпы сондай жоспарда бар ма? Жігіттер тобы үшін бенефис шоу болса мен үшін бір сот секілді болды ғой. Қайтадан келесің ба, кетесің. Енді мына екі ағамыз отыр, ұстазымыз отыр, Ерғали ағамыз отыр, жігіттер отыр. Әрине, халықтың егер де шынында солай қалауы болып жатса, ол ешқандай қиындығы жоқ. Бесеуміз қосылып бір ән орындап берсек те болады. Осыны тура осы жерде жасап жерсе қайтеді. Бесеуіңізді қосып көрермендер елдің батасын алып, квартет және жігіттер квартеті мен Еркін Нұржанов бірігіп ән шырқайтын болады. Біз тұрдық жол үстінде, жанымыз толы мұңға. Тағдырдың білмеппіз ау, жазбасын жолығуға. Жолыңды тосып күнде, тұрушым гүлдеріңмен.
тастап кете бардың, зулаған күндеріңмен. Адамға берілет, бір адамға ән берілет та би берілмей құртады. Қазір есіме түсіп тұр кезінде Абықатауын жаңағы бәлен бір фестивалға дайындап жатырмыз. Үшеуімізді биден онша бір жақындығым жоу алып баратқан биге. Сөйтіп, үшеуімізді дайындап әр қарай. Әр бір бір екші айналатты медеу мағын қарай, екші айналатты мен оған қарайым, туры сонды болған шығарсыздан на жерде. Бүгінгі таңда қалай жағдай, осын енді әр қарай дамыту? Негізі біз ең алғашқы концертімізде 10 жылтың алдында жігіттер құралғаннан кейін бар. Сол кездің өзінде бүгіл концерттің ішінде бір шоу қайландырдық та, сол бір 25 ән болатын бізді соның ішінде бір 7-8 әнге би қойды, постановка жаңа жігіттердің бойын. Бұл кезде жігіттер енді 21-дегі жігіттер ғой, жап-жас жігіттер. 22-дегі сондай жігіттер. Жақсылап биге дайындалып, сол кезде де сондай жұмыс істеп шықтық. Бұл енді өнер адамы болғаннан кейін бар, бұлар енді тек қана өлең айту емес, жаңағы биге де дайын болу керек деп ойлаймын. Енді ар қырынан көргісі келеді халық болғаннан кейін. Бүгін біздің студиямызда композитор Ғалия Өзбекбайқызы отыр. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Біздің бағланымыздың репертуарында тамаша бағала деген әдемі ғажап
көрерменнің жүрегінен орын алған әдемі әні бар. Сізге сұрағымыз сол әнді сіз қаншаға бағаладыңыз? Яғни бағлан, бұл әнді қанша гонорарға сатып алды деген сұрақ. Ол 2006 жыл болатын, ол кезде ол құрамда Еркін бар етін. Мен бір емес үш әнімді бірден алды жігіттер квартеті. Бірақ кейіннен екеуін орындап шықты да, біреусі өзімде қалды. Сон Ерғали ағаның 700 доллар берген есінде, онда да мен өзім бірінші шықса, мен айтқан Айдардың есінде шығар, Айдар, маған ақшасы керек жоқ, мен өзім композитор болсам болды деп. Жақсы, құрметті көрермен, олай болса, біз кезекті бағала әніне берейік. Жан жолда сеткен солулық деген тылсымды жүрегі таза тілегі таза қыз жаны нәзік гүл сынды жат жерге барып ақ жаулық тағып айналар ертең анаға қыз деген ана ана деп қана бағала оны бағала Сұлу ергені Қарлығаш құсын Қыз жанын түсін Күн кешкін келсе ертегі Жат жерге барып Ақ жаулық тағып Айналар ертең анаға Қыз деген ана Ана деп қана Бағала оны бағала Жат жерге барып Ақ жаулық тағып Айналар ертең анаға ағасы Бақтияр Өнербаев ағамыз отыр екен. Қайырлы кеш, Бақтияр аға. Жалпы Бағлан қандай күйеу бала? Біз енді Бағланның былай осындай бір теріс жақтарын көрген емеспіз. Сондықтан нағыз күйеу бала. Пайғамбарда күйеу баласын сыйлаған ғой енді. Бағланды осы жігіттер квартетінде жүргенде, осы жігіттер квартетінен бізге күйеу бала болып келген кезде қуандық. Себебі мен өзім енді тікелей күйеу бала деп айта алмаймын. Мен де қасымдағы ең жақын досым Қайрат Айтбай деген президент әкімшілігінде істеген азамат бар. Соның қарындасын алып отыр. Содан күйеу бала болып бізге былай басқа жағынан тани бастады. Қазақта бір жақсы сөз бар, жігіт сегіз қырлы бір сырлы деп. Жалғыз бір өнермен жүріп, бала шағаңды асырау мүмкін емес. Сондықтан біз Бағланның басқа бір жақтарында байқап қалдық. Анау бизнеске, кәсіпкерлікке жақын жағында байқап қалдық. Анау қалжың айтатын болсақ, танысың болса, шансың бар деген сияқты. Бақтияр аға, сіз Алматыда көп жыл жұмыс істедіңіз ғой. Бизнес жағында біраз көмектесіп жіберіңіз деп бір-екі телефон шалғанда байқап қалдым. Соған қарағанда бизнеске де болмаса дүкен ашып жаңағы кәсіпкерлікпен айналып жүрген жағдайы бар. Оны да байқадық. Кешір мені, Қарақат. Не жасап қойдыңыз соншалықты кешіретіндей?
жігіттер тобының орындауында «Кешір мені». Апайы болу керек. Сіздер шайтқанда әпкесі. Айдар туралы көлікке онша қызықпайды. Ұшаққа отырудан қорқатын көрінет. Егер де көлік айдаған күннің өзінде сағатына 60-тан асырмай айдайтын өте сондай
деген ақпараттар бізге... Не деген сабыр, бауырым? Не деген сабыр? Сабыр емес, машина не дүйрендер ол? Алпыстан асырмай. Сабыр емес, сабыр емес ол. Ол машина тұра алпысқа басады. Енді үйреніп жүрмә, соның енді ашып айтсаңыз, жалпы өзі табиғатына мінезі жұмсақ па, Айдар туралы сіздің пікіріңізді білдіңіз келеді. Сіздердің отбасыларыңызда Айдардың басқа балалардан қарағанда ерекшелігі... Айдар сахнада қазір қандай болса, кішкентай кезде от сондай еді. Сахнада қалай тұрса өзіңіз. Еш өзгерген жоқ, бойған өсті, иә? Жоқ, жоқ, ешқандай өзгермеген. Тамаша. Кішкентай кезінен мінез құлқын айтып жатырмын. Сахнада табиғи, қалай таза ұстайды? Сақтап қалған дейсіз ғой. Иә, иә. Өзіміздің әкеміз солай біздің. Алып қосарыңыз. Ең жаңағы музыканы естісе, ән жағынан өз-өзін ұстай алмайды уже. Сахнада қалай тұрса, вот сол сияқты кішкентай кезде солай өсті. Сонда не істейді, қозғалып кетеді. Әкем де шешем де жаңағы қорқып жүретін, осы бала деп былай жүретін көзінің алдында. Тәуба. Болар бала жасынан дейсіз ғой. Құрметті көрермендер, біз дәл қазір 30 жылдан кейінгі жігіттер. Елестетіп көреміз, яғни. Ағалар, тіпті аталар квартет деп атауға болады. Назарларыңызға ұсынамыз, қарсы алыңыздар. Аталар квартеті. Арманай, білеулерге, біздер бүгін шалдаймыз. Қартайда, жапсас еді. Шағай бақыттерің қалай дия, шағын үшір әбіздің басылар мекен. Көмірі жас, қаттай сақта, әлді қарыс шақта. Қыздар мен бізге құлар, дайымыз табыс таққа. Өзіндай, соларында. Бәрі келді, жігіттер қазір бүгін тұр, және ертеңінде тұр. Рахмет, орындарыңызға жайғасыңыздар. Біздің жігіттер квартетіне осылай аталар квартетті дейтінде денгеге, дәрежеге өсуіне, сол бір үлкен керемет бақытты шаққа жетуіне бізде шын жүрегімізден тілектеспіз. Жаңа керемет 30 жылдан кейін келестен кейін, 30 жылдан кейін сіздердің қатарыңыз беске көбейетінде сеніміз кәміл, өйткен ол кезде ішің пысатта еркін. Ол кезде бірге жүрген жақсы да негізі. Сондықтан осындай бір жақсы ырым, жақсы ниетпенен сіздерге осындай үлкен болып қартайыңыздар, бірақ қанша жасқа келсеңіздер де бірге жүріңіздер. Осы қазақтың бір салт дәстүрменен біз негізі сыйлық. Тек қана қазақтың емес, қыдеке. Бейнефиш шоудың кез келген барлық осы студияға келген қонақтарына өзінің арнайы дайындалған сыйлығы болады. Бүгін жігіттер квартетіне осындай керемет. Онда төретіңіздер демекпіз. Ақ сақалды. Сіздердің қошеметтеріңізбен ақ сақалды, абыройлы ақ сақал болуларыңызға шын жүректен. Бенефиш шоу тілектес. Бенефиш шоудың атынан тамаша сыйлықтарымызды қабыл алғайсыздар. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні.
біздің тілек қазақ елі, қазақ жұрты амансылық болсын, амандық болсын деп тілек айтқымыз келеді. Жалпы осындай қалың қазақтың қошеметімен, осындай елдің батасымен Аллаға шүкір 10 жылдық мерейтойымыз болып жатыр. Тағы да сіздерге жақсы әндер ұсынып жатсақ, тілеулес болып жатсаңыздар, ғұмырларымызды тек қазақ елімен, қазақ халқымен бірге жасай бергіміз келеді. Құтты болсын. Әумин. Арзан сөз жеңіл әуеннен аулақ жүретін жігіттер тобына табыс тілейміз. Бенефис шоуда бәрі бар. Ән де, әңгіме де, сыйлық та, сыйлық қонақ та. Ендеше әр сенбінің кешінде Бенефис шоуды күтіңіз. Астана. Бенефис шоу. Бенефис шоу. Аңыз болған жүредің, бақшасында басқаның.